Елімізде әрбір 90 секунд сайын шарана дүние есігін ашады. Осылайша бір жылда халық саны 254 мың адамға көбейіп, 17 миллионнан асып отыр. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздарын марапаттау салтанатында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Бұл ретте егемендік жылдары жастардың сапалы білім алу үшін 1000 білім ошағы, халықтың денсаулығын түзеу мақсатында 800 денсаулық сақтау мекемелері бой көтерді. Тұрғындардың кірісі 16 есеге артты. Орта және шағын кәсіпкерлікті қолдап, индустрияландыру бағдарламаларын жүзеге асыру нәтижесінде бүгінде 100 мың жанұяның тұрмысы жақсарды. Отбасы тыныштығын сақтап, дамыған 30 елдің қатарына ену Қазақстан 2050 стратегиясының негізгі мақсаты, деді мемлекет басшысы. Дегенмен бауыр еті баласынан безіні паялап өсірген ата-анасын қарттар үйіне өткізіп жатқан құбылыстарда елімізде етек жайып келеді. Президент жыл сайын 1,5 мың бала жетім атанатындығын тілге тиек етті. Ең сорақысы олардың кейбірінің ата-анасы бар. Ал жетім мыңнан астам қария, балалары бола тұра қарттар үйінде күн кешуге мәжбүр екен. Халқымыз әкені асқар тауға балаған, алдың кесі өтпеген ешқашан. Жұмақ ананың табанының астында деп анасын сыйлаған, бала бауыр етің деп ұрпағына айрықша қамқорлықпен қараған. Біз қандай жаугершілік заманының өзінде жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған елміз. Біз қазақ осындаймыз. Ата-анасын қарттар үйіне тапсыратын қатыгез ұрпақ, баласынан жеритін көкек ана бізде ешқашан болмаған. Бұл халқымыздың өмірлік қағидасы, ғасырлар бойы мызғымаған отбасылық құндылықтардың негізі. Ата-анаға құрметпен қарап, алаңсыз қарттық сыйлау, ұрпаққа қамқорлық жасау әрбір адамның қасиетті борышы емес пе?